Nagaşı jiyen. Nagaşымен күрескен жиен жығылады дейді. Бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсың. Nagaşı jiyen. Ya dostlar, бұл ән бұрынғы әннен өзгерек демекші. Бүгінгі сайысымыз баяғы сайыстардан өзгерек болмақшы. Өйткені бүгін осының алдында нағашы мен жиеннің сайысына екеуі тең-бетең түскен болатын. Бүгін баяғы сайыстардан өзгерек. Нағашы мен жиеннің дауы осымен бітті, аяқталды. Демаламыз ғой деп жатқан кезде, отобай достар, Құлсарлық Мейрамбек келіп жарысты өршітіп жатыр. Ендеше келіңіздер, нағашы мен жиенді қарсы алайық. Қош келдіңіздер. Ассалаумағалейкум. Екеуіңіздің жарыстарыңыз бітті, болды, демаламыз енді. Дым шаруа жоқ деп жатқан кезде жаңа қарсылас пайда болды. Ойларыңыз қалай? Жігітті намыс қоянды қамыс өлтіреді. Жігіт бізді жарысасыңдар ма шақыртқанда? Жоқ, жарыспаймыз деп қашып кетпейміз ғой. Итаки жарыста жүрген адам бапты. Біз өзіміздің немізде жоқ қой. Не ал дейді? Формада. Формада жүрген кезде шақыртқанда қалай бас тартасың? Ер жігіт шекіспей бекіспейді. Болды досы, көріп тұрсыздар. Өзі сұранды. Соған жауабын беруіміз керек қой енді. Сол үшін осы жерге келіп тұрқтан бізде ответкісі бар. Ал достар, нағашы мен жиен бірікті. Енді осы нағашы мен жиенге қарсылас арнайы білесіздер, Құлсарлық әлеуметтік желідегі ең белсенді жігіт Мейрамбек пен Жәнібекті шақырамыз. Келіңіздер. О, братан, көрдіңіздер ғой, мынау бұл жігіттердің өші тақымы мықты болып тұр. Уже шақырып жатыр бізді. Жақсы, ал қош келдіңіздер жігіттер. Ассалаумағалейкум. Сіздің тұрысыңызға қарасақ, премьерні жеңейін деп тұрған сияқтысыздар ғой. Бұйырса көреміз, Алла қаласа. Қаңғып жүрген бір оқ қой. Уже қорқытып жатыр. Ал бұл кісілерге қалай таңдау, сіздерден қалай болды? Бұл кісілер қарсылас болып шығуға кім итермеледі? Ешкім итермелеген жоқ. Осы екеуін ютубта желісінде бір-бірімен қақтығып жүрген көрдік. Давайте екеуі неғып бірікпейді? Бізбен кішкене бір атсақ дейтін ниет қой. Ал жігіттер, бұл кісілер Құлсарының намысын қорайды, ал нағашы мен жиен Сағыз ауылынан. Ал ендеше кім жеңеді көреміз, бақшаба ма, папшаба ма? Оны бірге анықтайтын боламыз. Сағызда шайнап тастаймыз ғой. Ал дуқтары отобай достар, өте мықты Сағызда шайнаймыз дейді. Ал бұл кісілер не істейді екен? Құлсарынша құсыртпайды. Құлсарынша құсыртпаймын. Құлсарға ұйқас жоқ та, Сағызға ұйқас бар да. Ошып жертамыз өйсе. Короче, бізбен бірге болыңыздар. Ендеше бастаймыз. Nagaşı jiyen. Nagaşı jiyen. Нағашымен күрескен жиен жығылады дейді. Бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсың. Нағашымен күрескен жиен жығылады дейді. Бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсың. Ал достар, сұхбат алайық, нағашы мен жиеннен сұхбат алайық. Короче, братандар, мен білесіңдер ғой, екеуің ауылдасыңдар, екеуіңе болсам, кімге болсам, білесіңдер, екеуіңнің мен жеңістерін тілеймін. Ана екеуі бірақ әңгімелер қатты. Сағыздық жігіттер, мұна сақшы шайнаймыз, екеуі как положено дайындалып келген осы сайысқа дайындалып. Базар мен енді мойындаймын, сөздің адамдары действительно любой жерде сөзбен жеңеді ғой. Бұл істен екен, біз шанс жоқ ғой бізден. Біз жалпы сөйлей алмасақ та істің адамымыз ғой. Жақсы сөйлеп тұр негізі. Қай видеосы да басқа жерде де көз жоқ қой, чисто әңгімені жібереді енді. Бірақ енді іске кіргенде кімнің мықты екенін білесің ғой өзің. Иә, брата, заң бұл анайым бәрін айтып тұр, мықты сөйлеп тұр. Сендерді кәдім упор көрмей тұр ғой. Шиіп кетсек, олар қазір не заңда олай айтылуға болмайды деп заңмен қылып кетеді сияқты. Бірақ енді әңгіме бір мақал бар ғой, батырға оң солды бір дейді, қарамаймыз, тапаймыз тек болды. Болды. Ал кетті, келесі Құлсарлық жігіттермен сұхбат алайық. Nagaşı jiyen. Ал ассалаумағалейкум жігіттер тағы да. Ал ана жігіттер, Сағыз жігіттер айтады. Бұлар енді заңға сеніп алған, анау сөздері көп дейді. Короче, сендер тіпті бір ауылдың балдарына мына екеуі дым емес деп тұр ал. Қалай, не жауап айтасыңдар бұл жігіттерге? Білмеймін, әлім білмеген әлек дейді ғой. Біздің план енді гитлерский ғой. Уверенсің бе? Уверен, біз енді заң жаттап қалған қазір біз дейтін, біз как штеккан баппен кәдімгі қойып тастаймыз ғой қазір. Бұйырса көреміз. Бірақ та енді бұл кісілерге айтып барыңыз енді, артық алмасын өздеріне. А так, если что, мылтықпен болмаса қолмен де кетеміз ал. Бәрі бір да? Любой. Кәдімгі мылтықтың артымен тәңк етіп. Көз көрмей қалды деп тұр ғой бұл кісі. Көз көрмей қалды. Бастап көз соқ қалған ғой. Достар, что-то бұл кісілерді де ашу жаймен қорқытып барды. Көздері көрмей қалса, шынайы төбелес болып кетеді ме екен, оны қазір көретін боласыздар.
Короче, көзі көрмейміз дей ма? Иә. Мына жақын жерде окулист бар дейді. Саған аппарайға düşіп. Нағашы жиен. Ал достар, барлығы дайын тұр. Нағашы мен жиен дайын, Мейрамбек пен Жәнібек те дайын. Ендеше бүгінгі атысымызды бастаймыз. Пейнтбол, кеттік! Әне, кет. Кеттік, міне, қуанышпен шоу-болға шықты. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, міне, Мейрамбек, міне, тіп-тіке Құлсарының намысын қорғап, міне Мейрамбек келе жатыр. Мейрамбек естіп еді жарты. Ал достар, міне келе жатыр. Жәнібек тығылып отыр. Давай, қыздырамыз ойында. Давай, міне, Мейрамбек міне Қуанышқарды бейттек келе жатыр. Мейрамбек пен Қуаныш міне бір-бірін көріп көздеп тұр. Міне Қуаныш пен Мейрамбек бір-бірін көріп атысып жатыр. Көріп тұрғандарыңыздай достар, міне. О, Жәнібек екеуі, Мейрамбек пен Жәнібек екеуі бірігіп ойнап тұр, міне. Екеуінің бірігіп атысып отқандарын көріп тұрмыз. Қуаныш пен Жәнібек бір-бірінің артынан тығылып тұр. Кетті міне. Қуаныш пен Мейрамбектің атысын көріп тұрмыз достар, дәл қазір. Кеттік ал. Давай, тығылмайым, шығамыз. Давай, міне нағашы мен жиеннің жарысы қызып жатыр. Міне. Кет, міне. О, Жәнібек міне Қуанышқарды көмек келіп жатыр. Кім? Жоқ. Давай, абайла. Міне бір-біріне Жәнібекпен. Ал міне ойын әрмеғар жалғасады. Кеттік міне достар. Шабуылға шықты. Қуаныш Мейрамбекпен Жәнібектің аумағына кіріп келе жатыр. Барлығы бір-бірімен. Міне. Өте бір тартысты жарыс болайын деп жатыр. Қуаныш пен Мейрамбек бір-біріне жақындап келе жатыр. Кет, екеуі бір-бір деп. Абайлаңдар. Ал екеуі тактикасымен бір-бірінің артында дайын тұр. Ал Қуаныш пен Жәнібек неге тығылып отыр? Екеуі өздерінің шыққан үндеріне шықпай отыр. Ал мына қарсыластар бір-біріне жақындап келе жатыр. Ауа райы да жел болып қолайсыздық танытып тұр, бірақ біз оған сынбаймыз достар. Нағашы мен жиенмен Құлсарылық Мейрамбек пен Жәнібектің жыртысты атысы ойыны әрмен қарай жалғасын табады. Кеттік ал, не болып жатыр құдайым ай, Қуаныш пен Жәнібек неге тығылып жатыр? Міне. Абайла. Міне Қуаныш абайла. Міне екеуі. Міне. Жәнібек Қуаныштың артына, Жәнібек молодцы. Қуаныштың артынан келіп оқты атып тұр. Неткенің батылдық десеңші достар. Ал достар, есеп 1-1 болды. Дәл қазір ойыннан нағашы мен жиеніне Қуаныш шықты, және де Жәнібекті ойыннан шықты. Ал есеп 1-1, Мейрамбек пен Жәнібек екеуі атсайын деп жатыр. Кеттік абайлаңдар. Екеуі міне Мейрамбек атака жасап келе жатыр. Жәнібек бірақ қашып өзінің амалын жасауда. Кет, есеп 1-1 кеттік. Мейрамбек пен Жәнібектің ортасындағы даудамай кім жеңер екен, оны бірге көретін боламыз. Кеттік достар. Ал қанекей, екеуі бір-біріне жақындамай тұр, екеуі алыстан. Кім өлер екен, кімге оқ тиер екен. Давай. Давай, Мейрамбек, давай! Жәнібек тазағымда менің намысты қолдан бермер емес. Екеуі бір-біріне қарама-қарсы тұр. Абайла. Екеуі мені бір-біріне. Мейрамбек кетті, давай, Мейрамбек! Подсказка бермейміз жігіттер, айтпаймыз.
Кеттік, екеуі бір-біріне қарама-қарсы тұр. Не болар екен, қалай болар екен? Қазір бірге көретін боламыз, достар. О, достар, есеп 1-0. Жеңістің ауылы нағашы мен жиенде, достар. Құлсардан келіп айғай шулаған Жәнібек пен Мейрамбек өкінішке орай әзірге сөздерінде тұра алмай жеңілістің дәмін татып жатыр. Ал нағашы мен жиен әзірге ұтып жатыр. Нағашы жиен. Ал достар, екінші раунд жалғасуда, өмір алғасуда. Нағашы мен жиеннің Жәнібек пен Мейрамбектің жартысы әрмен қара жалғасып жатыр. Есеп әзірге 1-1 тең-бе-тең. Дәл қазір міне атака екеуі орындарын ауыстырған екен. Жәнібек мына жақ қапталға, Қуаныш пен Жәнібек мына жақ қапталға. Кеттік, міне. Дәл қазір Қуаныш атака жасауда. Жәнібек қайда? Жәнібек тығылып отырған сияқты өзінің мекенінде. Жәнібек әдеттегідей. Кеттік ал. Екеуі қайта-қайта атака жасай береді. Бұл екеуі қайта-қайта шегленіп жатыр. Міне, Жәнібек келе жатыр атака жасауға. Дәл қазір көретін боламыз. Міне Мейрамбек келе жатыр. Қуанышқа қаратай Жәнібек екеуі отыр. Міне Қуаныш шықты, атакаға шықты. Қуаныш кеттік ал. Міне Қуаныш шықты атакаға, мына жақта. Қуанышқа қарамағыз, Жәнібек қарап тұр. Міне Жәнібекті мына жақта қорқып тұрған сияқты. Чоты бәсеңсіп тұр. Кет, екеуі міне Мейрамбек пен Жәнібек екеуі бірге атсалысып, екеуі бірге атака жасап отыр. Ал Қуаныш пен Жәнібекте өкінішке орай әзірге ауыз біріншілік болмай тұр. Артқа қаратай қайтты. Міне Мейрамбек Қуанышқа қаратай дәлме-дәл келіп жатыр. Міне Қуаныш. Міне болды, өлді. Қуаныш өлді. Есеп Міне Мейрамбек атака жасауда. Тиді ме екен? Ал кеттік, 1-1 қалды қазір. Жәнібек пен Жәнібек екеуі қалды ойынды. Жәнібек неге тығылып отыр? Жәнібек неге шықпай жатыр екен? Міне Жәнібек іздеп жатыр, абайла. Міне артынан түсті. Жәнібек артынан түсті. Жәнібектің артынан түсті. Абайла. Дейді ма? Уа! Есеп 2-1! Шек күткен. Ал әзірге есеп 2-1 нағашы мен жиен ұтып жатыр, достар. Нағашы жиен. Ал кеттік, достар, соңғы раунд жалғасып жатыр. Соңғы раунд. Шешуші раунд. Есеп 2-1. Ақтық мәре 2-1 есеп. Дәл қазір міне Қуаныш атакаға шықты. Міне Жәнібек жоқ, Мейрамбектің артынан шықты. Міне ал кеттік, ойыннан Қуаныш пен Мейрамбек шықты. Қазір әдеттегідей ойында Жәнібек пен Жәнібек қалды. Ал достар, есеп 2-1 әзірге нағашы мен жиен ұтып келе жатыр. Қазір шешуші кезең. Қазір Жәнібек пен Мейрамбек ұтып кетсе, 2-2 болса соңғы тағы реванш болады. Әзірге кім ұтары белгісіз. Қазір кеттік. Жәнібек пен Жәнібек бір-біріне қарсыластар. Бір-бірден ойнап жатыр. Кім ұтар екен? Бақшаба ма, оны көретін боламыз, достар. Басталып кетті, міне. Екеуі бір-біріне атака жасауда. Кеттік, давай шығамыз, жігіттер. Міне бір-біріне атака жасап, міне Жәнібек Жәнібекке қаратай міне келе жатыр. Жәнібектің міне мылтық жасамай қалған сияқты. Тиді. Нағашы жиен. Қазір шешуші сайыс, достар. Тобай. Шешуші сайыс.
шешуші кезең міне. Bir-birine беттеп бере жатыр. Жапөк пен Мейрамбек қуаныш бірге атака жасап бере жатыр. Кеттік ал міне. Міне. Абайла, Жапөк, абайла, Жапөк. Жапөк кетейді. Жапөк қолын көтерді. Тиді. Міне. Жәнібек пен Қуаныш қалды. 2-1 қалды. Есеп 2-1. Есеп. Қазір міне. Қолын көтерді. Мейрамбекке тиді. Мейрамбекке бір оқ тиді. Қазір ойында Жәнібек пен Қуаныш қалды. Ал достар, әрмен қарай жалғастырамыз. Кеттік басталды. Таяқ жерге тасталды. Бүгінгі Жапөк пен Қуаныштың нағашы жиеннің соңғы раунды. Дәл қазір міне Жәнібек Қуаныш қарады жасап қояды бір-біріне. Теп-тікке. Кімге? Стоп. Қуаныштың қолына тиді. Нағашы жиен. Ал достар, ойын аяқталды. 3-2 болып, нағашы мен жиен өкінішке орай ұтылып қалды. Құлсарлы жігіттер, сағызы жігіттері сақшы шайнап ұтты. Алғанеки жігіттер ұтыс құтты болсын. О, жүрегім сезген сендер ұтатындарыңды. Сөздеріне көріп тұрды мен. Осы кісілер бұйыртса Құлсарға кетемін бе деп, осы ағаларым қасына настроймен келдіңіздер ме қалай? Осы кісі соңғы ойында ұтқан. Бірақ енді жеңісті бердік деп отыр, қонақ болып келгенсің. Бірақ сен өз ойыңша қалай ойнадыңдар ал? Екеуің. Тактикамен ойнадыңдар ма, қалай ойнадыңыздар? Әрине тактикамен олсыз болмайды тактика. Соңында 1-1 қалдыңыздар, сол кезде бір қорқынышты ойын жоқ па? Ол өте тартысты ойын болды ол дейтін. Қуанышта жақсы қарсылас екен конкретно. Соңында екеуің 1-1 қалып, сол сенің бұрадан ұтқанның арқасында жеңдіңдер ғой енді. Әрине. Сондықтан да өте тартысты болды. Өкінішке орай нағашы мен жиен ұтылды. Каналға тіркелеміз, колокольчикті басамыз, комментарийді аямаймыз. Бұл соң емес, конкретно. Жақсы ойын болды, негізі бар. Просто бар ғой, мен бар ғой, нағашымды сүйреумен болдым бар ғой. Кәм абырой. Атып шығам, білмеймін. Мен ештеңе атқым. Мынау еңбек, мынау өткен бәрін өлтірген осы. Мен енді ойлап аттым, 3-1 шығамау деп осы жолы. Көп адам бітті! Ал осымен аяқталды ойынымыз нағашы мен жиеннің бойы. Жеңілгенде жер көтереді дейді. Жеңілгенде жер көтереді. Әділ болды ма? Оның барлығын комментарийға толтырып жазыңыздар. Осы видеоны поделист етіп, ағайындылар, құрдастар дейтін группаларға жіберіңіздер достар. Ендеше осымен аяқталды. Екінші орын алдық. Бітті. Нағашымен күрескен жиен жығылады дейді. Бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсың. Нағашымен күрескен жиен жығылады дейді. Бірақ біздің жиен нағашымен келіспейді. Кім шығады қайсың, мейлі Майк Тайсон, жарысатын қайсың, мықты болса сайсың.